Құрметті оқырман қауым. Соңғы күндері Қосылайық жобасына қатысты пікірлер өте көп. Бірі қолдайды, бірі сын айтады, бірақ барлығының түпкі ойы бір: жобаның қызықты, сапалы және әділ болуын қалаймыз. Ең алдымен жүргізушілер мәселесіне тоқталайық. Көп көрерменнің айтуынша, Балауса мен Бауыржан жүргізген кезең жобаның ең мәдениетті, тыныш әрі тартымды уақыты болды. Пікірлерде артық интрига жоқ еді. Қатысушыларға құрметпен қарады, эфир қызықты өтті деп жазылған. Сондықтан да Бауыржанның кетуі көпшіліктің көңілінен шықпады. Ал Балаусаның қалуы көрерменді қуантты. Біз бір отбасы сияқты болып қалдық, қимаймыз деген пікірлерді де көп жазғандар бар. Бұл жобаның бұрынғы тәжірибесі көрерменге ұнағанның дәлелі. Алайда эфирде кейде екі-үшті мәлімдемелер айтылып жатыр. Бірде кетемін деген хабар тарайды, кейін оны өзгертеді. Көрермендер, эфир жарнама жасау алаңы емес, халықты алдауға болмайды деп жазып жатыр. Егер жүргізуші ауысатын болса, бұл туралы нақты хабарлануы қажет. Ашықтық көрерменге деген құрметтің белгісі. Айданаға қатысты пікірлер де бар. Көп көрерменді тартпайды, тым жеңілтек жүргізу бар деп атап көрсеткен. Шындығында кейде эфир қызықты өтпей, қатысушылармен жұмыс жеткілікті деңгейде жүргізілмейді деп есептейді. Кейбір көрермендер Айдананы эфирде біршама қызықсыз, тіпті кейде сотта отырғандай бейнеде жүргізеді деп сипаттайды. Ал Диананың кезінде эфир қызықтырақ, көрерменді тартып, қатысушылардың табиғи эмоцияларын көрсете алған. Сондықтан көрермен жаңа жүргізуші ретінде Диананы қалайды. Сонымен қатар кейбір қатысушылардың өз бетімен сөйлеп, шектен шығуы да көрерменді ренжітеді. Бір жұпты 5 сағат ұстап, бір сарынды сұрақтар қойылады, кейде жүйкең тозады деген пікірлер бар. Мұндайда жүргізуші студиядағы тәртіп пен қарқынды қамтамасыз етуі тиіс. Эфир тек ақпарат беру орны ғана емес, көрерменді қызықтыратын, эмоциясын сақтайтын, мәдениетті алаң болуы қажет. Көрермендерге жауап бермеу мәселесі де жиі айтылады. Мысалы, Маржан туралы пікірлер көп, халық оны шығаруды сұрайды, бірақ нақты жауап жоқ. Сонда бұл жобаны кім үшін жасап отыр деген заңды сұрақ туындайды. Халық пікір білдірсе, оған міндетті түрде жауап берілуі тиіс.